Бүгін Қытайда 19-шы Азия ойындарының алауы жағылды. Бұл құрлықтық ойынның ашылуына 100 күн қалды дегенді білдіреді. Жарыс 23-ші қыркүйек пен 8-ші қазан аралығында өтеді. Спорттық дода негізі былтыр өтуі тиіс болған, алайда ұйымдастырушылар пандемияға байланысты бір жыл кейінге шегерді. Азия ойындарының бағдарламасына спорттың 40 түрі енген, киберспорт пен брейкданс жарыстары бірінші рет өткелі тұр. Құрлықтық бәсекеге Азия елдерінен 12 мыңнан астам адам қатысады. Соның ішінде Қазақстан спортшылары да бар.